Таңғы аста береке бар демекші, таңғы асты үнемі үйден ішіп шығуды әдетке айналдырыңыз. Таңғы асқа ботқамызды үйдегі жан басына дәлме-дәл жететіндей етіп пісіру үшін адам басына 50 грамм деп есептеп алсаңыз қателеспейсіз. Үйдегі осындай бір шыныны белгілеп алыңыз. Мен мысалы үнемі осы бір шынымен ғана бүкіл жарманы өлшеп 2 адамға пісіремін. Демек, менің ыдысым 100 граммдық ыдыс. Дәл осы шынымен қазір сұйықтық мөлшерінде өлшеп құятын боламын. Нұсқаулықта су мен сүт мөлшері бірге көрсетілген, сондықтан өзіңіздің ыңғайыңызға қарай 3 стақан деп көрсетілсе, біреуін су, екеуін сүт, немесе екеуін су, біреуін сүт құйсаңыз да қателеспейсіз. Комментарийдің көбінде осы қазаныма көп қызығушылық танытқаннан кейін айта кетейін. 2 немесе 3 адамға ғана таңғы ас әзірлеуге өте ыңғайлы алюминді қазан Ресейде өндіріліп шығарылады. Сыйымдылығы 1 литр. Ақпаратым пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып комментарий жазуға ұмытпаңыздар. Назарларыңызға көп рахмет.